Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы Наурызбай Қажы Тағанұлы Жылыой ауданына барды. Бас мүфти қиын жағдайға тап болған құлсарлықтармен тілдесті. Тасқын басталғалы бөгет салып, жаға бекітіп жатқан тұрғындармен кездесті. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының атынан ауданға гуманитарлық көмек жетті. Тұрғындарға 10 тоннадан аса азық-түлік үлестірілді. Кыйын кезде ел мен біргеміз атты қайырымдылық жобалары, қайырымдылық керуенін ұйымдастырып, қазіргі таңда 100 тоннадан артық бізде азық-түлікпен осы әр су тасқыны болған өңірлерге көмектерді жіберіп жатырмыз. Әрбір қиындықтың артында жақсылығы сыйы болады деді Аллаға Құранда. Бұл да бір сынақ қой, арты жақсылықпен ұласын деп тілейміз.